Терскейде елбасы жолдауында жүптілген міндеттерді халыққа түсіндіру жұмыстар жалғасуды. Бүгін өңірге жұмыс сапармен Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі қаржы департаментінің директоры Жаслан Омаров келді. Мейман қаламыздағы бірқатар мемлекеттік мекемелерде болып, маңызды құжатқа жазылған жаңашылдықтарды тұрғындарға баян етті. Елбасы жолдауының төртінші басымдығы адами капитал сапасын жақсартуға арналған. Мұнда президент білім беру, денсаулық сақтау, сонымен қатар әлеуметтік қамтамасыз ету саласын дамытуға қатысты бірқатар жаңашылдықты жариялады. Маңызды құжатта жазылған басымдықты Петропавл әлеуметтік қызмет көрсету орталығы мекемесінің ұжымына еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі қаржы департаментінің директоры Жаслан Омаров баяндап берді. Повышать пособие на рождение. Елбасы өзінің жолдауында биыл зейнетақыны, бала туылғанда төленетін бір реттік жәрдемақы деңгейін былтырғыдан 20% арттырылатындығын айтты. Тағы осы жылы баршаға арналған тегін кәсіптік техникалық білім беру жобасы іске асырылмақ. Бұл дегеніміз елде жұмысшы мамандар саны артады. Қол қусырып бос жүрген тұрғындар білім алып еңбекке араласады. Бұл ретте залға жиналғандардың арасынан мейманға сұрақ қойғандар да табылды. Петропавл әлеуметтік қызмет көрсету орталығы мекемесінің директоры Руслан Камалиев психиатр, психотерапевт сынды мамандардың санын арттыру қажет дейді. Учреждение испытывает трудности в специалистах, высококвалифицированных специалистов. Медициналық қызмет көрсету орындарына білікті мамандар аса қажет. Бұл мәселе өте өзекті болып отыр. Алдағы уақытта дәрігерлердің санын көбейту мақсатында қандай жұмыстар атқарылады? Жаслан Омаров болашақта бұл мәселелер түбегелі шешіледі деді. Сонымен қатар, жолдауда президент үкіметке мемлекеттік сатып алу жүйесін орталықтандырылған қызмет қағидаты бойынша енгізуді тапсырды. Мұның бірқатар артықшылықтары бар екен. Совершенствовать систему государственных закупок. Мемлекеттік сатып алу жүйесі орталықтандырылған қызмет қағидаты бойынша енгізілсе, алдымен қағаз бастылық азаяды. Уақыт үнемделеді. Тағы мұндай жаңашылдық сыбайлы жемқорлықтың санын азайтуға септеседі. Орталықтандырылған қызмет көрсету арқылы барлық жұмыстар республикалық, облыстық және аудандық басшылықтың қадағалауында болады. Сонымен қатар, Теріскейге сапармен келген Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі қаржы департаментінің директоры Жаслан Омаров Петропавл әлеуметтік қызмет көрсету балалар орталығында болды. Бұл жерде де мейман мамандарға елбасы жолдауында көрсетілген басымдықтарды орындауға бағытталған жұмыстар жайлы айтып берді. Байболат Култанов, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.